Баткен облысында бір жұма ішінде жол қимылының өрежелерін бұзған 932 айды анақталды. 2023 жылдың 20 февралынан 26 февралына чейін бір жұма ішінде Баткен облысы бойынша 932 жол қимылының өрежелерін бұзу анақталды. Алардың ішінен маса балында автоуына башқарған 31 жылдың. Айдаучылық күбөлігі жән афтауынаға тиешелі документтері жоқ афтауына башқарған 17-те. кыймылдын белгиленген ылдамдыгынан ашырып айдаганы үчүн жүз жыйырма беш башка ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн жети жүз элүү алты терезесин караңгылатып айдаган төрт айдоочу аныкталган убактылуу токтотуучу айып короого отуз жети автоунаа токтотулган бардык айдоочуларды жол эрежелерин так сактоого чакырабыз деп айтылат маалыматта